Өткен аптада еліміздің бірқатар ірі қалаларында өткен заңсыз митингілер кезінде 300-ден астам полиция қызметкері түрлі жарақат алған. Бұл туралы бүгін үкімет отырысынан соң журналистердің сұрағына жауап берген ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев айтты. Олардың 6-ы қазір госпитальде емделіп жатыр. Жекеленген адамдар заңға бағынбай өзге азаматтардың тыныштығы мен өміріне қауіп төндірді. Амал жоқ, шиеленістер реттеу мақсатында полиция күштері, артынша ұлттық гвардия жұмылдырылды. Алайда арандатуға ерген шерушілер құқық қорғау органдарына тап бергені фото мен видеода айқын көрінеді, дейді ішкі істер министрі. Құқық бұзушылықтардың жолын кесу кезінде арнайы құралдар қабылданбағанын атап өту қажет. Барлық іс-шаралар заңға сәйкес жүргізілді. Тәртіп сақшылары азаматтармен арақатынаста өздерін барынша әдепті ұстады.